Қазақстан білім беру жүйесіне ұлттық деңгейде ChatGPT Edu нұсқасын енгізген әлемдегі алғашқы елдердің біріне айналды. Еліміз бен OpenAI арасындағы стратегиялық келісімнің арқасында еліміздің 165 мың мұғалімі жасанды интеллектінің ең озық мүмкіндіктерін тегін қол жеткізе алады. Бұл – білім берудегі жекелендіру революциясы. Яғни бір сыныпта отырған 25 оқушының әрқайсына жасанды интеллект оның деңгейіне қарай жеке оқу материалдарын дайындап береді. Бір оқушыға тақырыпты қарапайым тілмен түсіндіру керек болса, екіншісіне күрделірек, тереңдетілген тақырыптар ұсынылады. Мұғалімдер үшін бұл үлкен жеңілдік. Енді ұстаздар қағазбастылықтан құтыла бастайды. Әр баланың прогресін бақылау және оның шығармашылық әлеуетін ашуға назар аударуға уақыттары қалады. Жасанды интеллект мұғалімді алмастырмайды. Ол мұғалімге баланың жүрегіне жол табуға көмектесетін интеллектуалды құрал болады.